саламатсыздар ма азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады дүние жүзінде және қазақстанға жақын аймақтарда болып жатқан кейбір маңызды оқиғаларды шолып өтейін швеция соты осы елден баспан алған өзбек имамы обитхон қари назаровқа қастандық жасап өлтірмек болды деп айыпталған өзбекстан азаматы юрий жуковскийді 18 жылға соттады сейсенбі күні эстерсунд қалалық соты 37 жастағы жуковскийді назаровты тапсырыспен өлтірмек болды деп таныған швед прокуроры кристер петерсон имам назаровты өлтіруге өзбек билігі тапсырыс берді деп жуковскийді де өмір бойы бас бостандығынан айыруды сұраған обитхон назаровтың ұлы даутхон назаров азаттықтың өзбек қызметіне сот шешіміне қатысты разы екенін хабарлады юрий жуковский биыл тамызда обитхон Корей Назаровқа қастандық жасап оғатты деген күдікпен ресейден швецияға экстрадицияланған обитхан назаров 98 сегізінші жылы өзбекстаннан кетіп қалған соң біраз уақыт қазақстанда болып кейін 2006-шылы жылы швециядан баспан алған 2012-шылы жылы назаровқа өзі тұратын стромсунт қаласында шабуыл жасалып басына оқ тиген шабуылдан имам тұрғалса қалса да әлі емделіп жатыр кристер петерсон бұған дейін азаттыққа шабуылдың артында өзбекстан билігі тұрды деп жасауға дәлел жеткілікті деген 90 жылдардың басында орталық азиядағы танымал имамдардың бірі болған обитхон қориназаров өзбекстан президенті ислам каримовтың саясатын сынап келген ислам әлемінде терроризммен күресетін алғашқы әскери одақ пайда болды Сейсен күні сауд арабиясының қорғаныс министрі 34 мұсылман мемлекеттен тұратын альянс құрылғанын жариялады мұсылман әлемінің терроризмге қарсы қорғаны алғашқы ұйымының орталығы сауд арабиясының астанасы риад қаласында болмақ соңғы уақытта парсы шығанақ аймағындағы араб елдерінен дайиш бастаған халықаралық терроршы ұйымдармен күресу кезінде көбірек күш шығаруды талап етушілер көбейген сауд арабиясының қорғаныс министрі ханзада мұхаммед бен салман жаңа альянс ирак сирия египет пен ауғанстандағы экстремистерге қарсы күш біріктіретінін айтты ауғанстан ирак пен сирия бұл ұйымға әзірше мүше емес тұрғы жаздан бері ирак сирия және ливияға бекінген дайиш діни ультра радикалдар тобы бұған дейін араб әлеміндегі монархиялық режимдерді құла Атамыз деп серттесіп, кувейт пен сауд арабиясындағы қауіпсіздік күштері мен шииттердің мешіттеріне бірнеше шабуыл жасаған Құх! Сейсен бүгіні мәскеуге келген ақыштың мемлекеттік хатшысы джон керри ресми сапарын ресейлік әріптесі сергей лавровпен кездесуден бастады екі тарап сирия мен украинадағы дағдарысты реттеу жайын талқылап жатыр соңғы мәрте джон керри ресейге биылғы мамыр айында келіп сочиде президент владимир путинмен кездескен бұл жолы керри әуелі мәскеудегі сыртқы істер министрлігінде әріптесі лавровпен жүздесті лавров даиштың иракта белсенді әрекетке көшкенін йемен мен ауғанстанда бас көтергенін атап өтіп украина дағдарысын реттеу бойынша вашингтонның киевке ықпалы жүретінін ескеріп керриді -де делдалдыққа шақырды джон керри екі ірі мемлекет маңызды мәселелер бойынша мәміле жасай алады деп үміттенетінін айтты ресей былтырғы наурызда украинаның қырым автономиялық республикасын аннексиялап алған соң және Донбаста ресейшіл қарулы сепаратистер бас көтерген соң батыс пен кремльдің арасы қырғи қабақ соғыс кезінен бері бірінші рет қайтадан қатты ушығып кеткен еді қытайдың дженчжоу қаласында өткен шанхай ынтымақтастық ұйымы елдерінің премьер министрлерінің кездесуіндегі күн тәртібінде қауіпсіздік мәселесі қаржы мен саудадан бұрын аталды хэнань провинциясындағы джэнчжоу қаласында ұйымдастырылған саммит кезінде қытай үкіметінің басшысы ли кэцян ресей қазақстан тәжікстан қырғызстан мен өзбекстан премьерлерін қарсы алды жиын кезінде алты премьер бірнеше ынтымақтастық туралы келісімге және бірлескен коммюникеге қол қойды ликецсянь транспаренттік теңдік және ішке тарту принциптерінің аясында алты сала бойынша ынтымақтастық орнатуға уағдаласқандарын айтты ол салалар қауіпсіздік өндіріс қабілеті өзара байланыс қаржы аймақтық сауда және халық шаруашылығы деді ликецян екі мың бірінші жылы құрылған шанхай ынтымақтастық ұйымына алты мүше мемлекеттен бөлек үндістан пәкістан иран мен моңғолия бақылаушы ретінде кіреді беларусь түркия мен шри ланканың әріптес мәртебесі бар сингапур ұлттық университетінің сегіз студенті сноу сторм атты ұшатын көлік ойлап тапты күн батареялы көлікті жерде тұрған өзгі адам алыстан басқаралады моторлары пропеллері мен доңғалақтары алты бұрышты рамаға орнатылған сноу сторм алып дронға ұқсайды оның литий элементті батареясы күннен қуат алады Өнер тапқыштардың бірі йорк вейгл бұл аппарат арқылы адамдардың әуеде қалықтау арманын жүзеге асырғысы келгенін айтады қазір адамдар жиі ұшады бірақ әуеде қалықтау сезімінен жұрдай сноу сторм сол сезімді бастан кешіреді дейді ол Шатын жеке көліктің алғашқы нұсқасы әзірше 70 келі салмағы бар адамды әуеге көтеріп тоқтамай 5 минут ұша алады жобаны жасаушы студенттердің бірі вань Юяо шу аппаратын түзу ұшатын және оңай басқарылатын етіп жетілдіре түсетіндерін айтады бұл шу көлігін студенттер жергілікті заң талабы бойынша әзірше төбесі жабық жерде сынап көруге мәжбүр бүгінгі кейбір маңызды халықаралық оқиғалар реті осындай болып шықты тағы көнші күн жақсы